қайырлы күн оқырман қауым лев николаевич толстой атындағы қостанай облыстық әмбебап ғылыми кітапханасының өнер туралы әдебиеттер бөлімі сіздердің назарларыңызға би еркесі би падишасы би құдіреті атағын иеленген шара жиенқұлованың туылғанына жүз он жыл толуына орай бейне шоуын ұсынады шара жүйенқұлова тұңғыш биші алғашқы драма артисі алғашқы кино актриса ұлттық хореография мектебінің негізін қалаған қыз, қара жорға тәттімбет қыз тағы сол сияқты қырыққа жуық бидің авторы оның есімі анасының құрметіне қойылған шараның шынайы жарқын таланты оның алуан қырлы өнері тек өз елінде ғана емес сонымен қатар шетел көрермендерінің де сүйіспеншілігі құрметіне бөленді ол гастрольмен қайда барса да әлемнің көп ұлтты халықтарының әндермен билерін ала келетін шара өзі орындаған әрбір ән мен бидегі шынайы ұлттық колоритті сақтады оның әндері мен билері өз көрермендерін таң тамаша етіп таңдандыратын одан әрі шаттыққа бөлейтін оның концерттеріне берілген көптеген пікірлерде оның сахналық бітімі жарқын да аса әсерлі көрерменді баурап алатын қимыл қарекеттері өмір күйін шертетін қуаныш пен шаттықтың әуенін шарықтататын әсем қозғалысқа толы болды артистканың хореографиялық дарына да ғажап еді ол өзінің мұңбұралған дене қимылымен ақ халық билерінің тамаша үлгілерін көрсете алатын деген сынды жоғары бағалар берілді қазақстандық артистің қызу қимылды билеріне ақш Израил, франция италия польша чехословакия моңғолия қытай египет сирия тағы да басқа шетел көрермендері тебірене қол соқты халық шараны би еркесі би падишасы би құдіреті төл тума аңыз сиқыр қарлығаш шебер халық биінің үйретуші ұстазы деп атап оны лайықты бағалады небәрі он жасында мәскеу сахнасын бағындырған жас бишіге ақын олжас сүлейменов мынадай өлең жолдарын арнады билейді шара орта азияның соңғы көшпендісі қазақтың қызы тарих пен бүгінгі күн оның мінезінде тарих пен келешек тоғысқан бір өзінде деп өлең жолдарын арнаған қазақ театры мен эстрада өнерін дамытуға сіңірген еңбек үшін мың тоғыз жүз отыз сегізінші жылы шара жиенқұловаға қазақ кср халық артисі құрметті атағы берілді ол ленин орденімен екі рет еңбек қызыл ту құрмет белгісі орденімен медальдармен марапатталды қыз жібек балет спектаклін қойғаны үшін 1968 тоғыз жүз алпыс сегізінші жылы қазақ кср мемлекеттік сыйлығының лауреаты атағын алды өнер майталманы тек қазақтың ғана емес өзге ұлттардың билерін нақышына келтіре орындай білген үнді испан жапон өзбек корей қытай әзірбайжан араб африка грузин орыстың бейін билеп сахнаға шыққанда көрермендер тік тұрып ілтипат білдірген ол өзге халықтың бейін билегенде сол ұлттың киімін киіп шашын түр бар болмысын өзгертіп шығатын тек биін билеп қана қоймай сол елдің тілінде ән де айтқан өзінің шығармашылығымен ол жиырмасыншы ғасырдың отыз елуінші жылдарындағы кәсіби ұлттық бидің негізгі сипаттарын анықтап берді шараның оқытушылық қызметі қазақ биін жүйелеуге арналды ол би құпиясы өмірім менің өнерім сымбат достар биі әртүрлі жанрда жазылған еңбектерін қалдырды өзінің бір естелігінде бірінші тағдырым би екінші тағдырым құрманбек жандарбеков өнер атты құдіреттің байтақ әлеміне мені алып шыққан да осы екеуі деп айтып кеткен небәрі он алты жасында биші қыз атанған шара жиен қылыба, бой бойжеткен шағында актер құрманбек жандарбековке қосылып шаңырақ көтереді оның үлкен сахнаға жасаған алғашқы қадамы осы кезден басталады жылдар бойы тынымсыз еңбектеніп бар білгенін ақ қағаздың бетіне түсіріп құнды дүниелерді ұрпаққа тастап кеткен дарынды биші ағартушы ұлы педагогтың есімі ел жадында мәңгі сақталмақ